Облыс башысы жылу қазандықтары 1-ші қазанға дейін дайын болуын тапсырды. Жалпы өңірдегі 7 аудан мен қалада 11 орталықтандырылған жылыту қазандықтары жұмыс істейді. Өткен жылдағы қыс мезгілінде жылудың жоқтығынан тұрғындардың бүрсен қағып отырғандығын ескерсек, биыл олқылықтардың орнын толтыру негізінде қандай жұмыстар атқарылды. Тапсырма аясында облыс орталығында жасалып жатқан жұмыстармен әріптесім танысып қайтқан болатын. Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің төрағалығымен өткен апталық аппарат отырысында жылыту маусымының жан-жақты дайындығы пысықталған. Маңызды мәселені басшылыққа алған Өмірзақ Шөкеев жауапты басшыларға жұмыс қарқынын күшейтуді тапсырды. Жалпы өңірде 600-ге жуық көпқабатты тұрғын үй мен 2,5 мыңға жуық бюджеттік мекеме орталық жылыту жүйесіне қосылған. Олардың 85% жылыту маусымына дайын болса, қатты отынмен қамту жұмыстары да жүзеге асуда. Бұл мамандардың мәліметі. Өткен жылдардағы қақаған қыста Түркістан қаласында орналған жылу құбырының ақауларын еске алсақ, биылғы дайындық қаншалықты жүргізілуде? Біз Түркістан қаласы 20-шы жылда, 20-21-ші жылда жылы маусымда уже табиғи газға ауыстық толық. Қазір бүгінгі таңда біздің өзіміз сенімгерлік басқарумен 3 қазандық бар. Бұл орталық қазандық, одан бөлік мына біз әкімшілікке аймақта да қазандықтарымыз бар. Одан тарихи рухани орталық дейміз, сол жерде де бір қазандық. Соның барлығы қазір бүгінгі табиғи газда, олардың барлығы былтыр өткізгеннен кейін ол жаңа жағдайда тұр. Бұл жерде жалғыз бізде қазір бүгінгі таңда бұрынғы 2019-2018 жылдары бізде мына 1-2 мөлтек ауданда ішкі орамдық құбырларымыз жарылып, осы жылу беру тоқтап қала берді. Соның барлығын қазір үкіметтен қолдау алып, бізде мына жол картасы бойынша үкіметтен қаржы бөлініп, қазір бүгінгі таңда 14200 метр жер асты құбырдың толық ППУ маркалы құбырмен ауыстыру жұмыстарын жүргізіліп жатыр. Бүгін таңда 70%-дай орындалды. Қазір енді 1-ші қазанға дейін толық бітіріп, одан қысымдау шайу жұмыс жасайды. Ал қалғандық қазандықтан бәрі жаңа болғандықтан, оның бәрі қысқа маусымға қысымдау шайу жұмыстары жүргізіліп, акті алынып, жасал дайын тұр. Бұл жерде жаңа айта кететін сол 1-2 кварталдағы ішкі орамдық жұмыстары ғана. Солар жаңа бүгінгі таңда Астана ритм строй мекемесі жұмыс жасап жатыр. Сол мекеме толығымен орындап болса, қалған қысқа маусым толық дайын деп не ала аламыз, айта аламыз. Ал жаңа әкімшілік іскер аймақ пен тарихи рухани орталық қысқа маусымға дайын тұр олар. Қазір нақты айтқан кезде бүгінгі таңға ауысатын 14200-дің қазір 9400-дей ауыстырып қойды. Оған жалпы 589 миллион жаңа жол картасымен қаржы бөлінген. Сол қаржымен жұмыс жасап жатыр. Оны енді бүгінгі таңда оны бізде тапсырыс беруші инфрақұрылым және коммуникация бөлімі болған екен, сол жақтың өзінің есебі сол жақта. Бізде ток эксплуатируші пайдаланушы мекеме болған екен, біз соны қадағалап не жасаймыз. Бұл жерде айта кету керек, мекеме жаңа бізде үйге дейін ғана құбырын ауыстыру жұмысын жасап жатырмыз. Көпқабат тұрғын үйінің асты әлде де онда жұмыс жасалған жоқ. Оны жаңа сервис қызмет көрсету, болмаса пәтер иелері өздері ауыстыру керек. Олар жақта да әлі ақаулар бар көпқабат тұрғын үйінің ішінде. Бірақ қысымдау шайу жұмыстарын қазір жасап жатыр. Ол жақта да дайындыққа 1-ші қазанға. Қазір былтыр 2020 жылы ондай болған жоқ. 2021 жылы маусымда, 2019 жылы 2018-2019 жылы оқиғада болған ондай. Себебі айта кету керек, ол орналасқан құбырдың уже тозығы жеткендіктен, уже шын торбаның өзінің әлсіз жерлері жарылып, сондықтан тоқтау болған. 3 рет 2018-де 3 рет, 2019 жылы 1 рет тоқтау болған. Енді оның кезінде дер кезінде қалпына келтірілді. Бір ан оға дейін жаңа айқай болды, несі болған, халықтың ажиотажы дейміз ғой, сондай болған. Бір ан кейін өзіне қайтып орнына келтіріліп жұмыс жасады. Берілмеген күндерге біз өзіміз тарапымыздан жаңағы не алып төлемінен қысқарту сонда жұмыстан жасалған болатын тұғын. Кешегі апталық резюмеде осы қысқы маусымына қатаң қадағалау жұмыс жасалынатын, одан кейін осы алдағы уақытта қысқы маусымда тоқтаусыз үздіксіз берілуге жұмыс жасау үшін комиссия да құрылып, сонда жұмыс жасауға тапсырма берілді. Біздің тарапымыздан енді қазандықтан бәрі жаңадан орналасқан, енді өздеріңіз көріп отырсыздар. Ал енді жылу жүйесін жаңартып жатырмыз, сол болса тоқтаусыз жұмыс жасаймыз деп сенімдеміз. Иә, алдында айта кету керек, қатты отынмен көмірмен пайдаланғанбыз. Көмірдің несімен ол кезде көмір болған екен, экологиялық қалаға не дейді, қара күйе шығару сондай жұмыстар болған. Бүгінгі таңда былтырдан бастап газдың өткеннен ешқандай ондай оқиға болған жоқ, қара түтін шығуы дегендей. Иә, былтыр осы уақытта осы құрылыс жүріп жатқан осы қазандықтың. Енді қазір жағдай көріп тұрсыздар, бітті құрылыс, пайдаланудамыз. Алда уақытта осы жұмыс жасалады осындай. Ал барлық мекеме орналасқан басқа да аймақта да барлық осындай қазандықтар жаңа газбен пайдаланатын.
Енді экология тарапынан тиімді. Біріншіден штат бірлігінен де бұрын қазан қатты көмір кезінде бізде сменде 12 адам жұмыс жасайтын тұғымыз. Қазіргі таңда 4 адам, 4 бір маусымда 4 адаммен жұмыс жасап жатыр. Енді оператор суға қарайтын, одан кейін жаңа газға қарайтын, электрик сол штатта. А бұрын көмір айдау үшін 3 адам, күл шығару үшін 2 азамат жұмыс жасайтын тұғын. Сондай не болады? Қазір ондай жоқ. Қазір штат бірлік қысқарып, жұмыс тиімділік бір жағынан сол, екінші жағынан экологиялық жаңа не дейміз ғой, выброски. Бұл жерде енді сол тиімділігі, сол біріншіден жаңа қаланың экологиялық тазалығына, екінші жаңа өзіміздің кәсіпорынның штат бірлігіне, свет, электр энергиясын үнемдеу жағынан соның барлығына тиімді газбен пайдаланғаны. Енді ағымдағы осы келе жатқан қыс мезгілінде сол өткен оқулықтар орын алмайтынына сенім бар ма жалпы? Енді біз бұл кезде бізде жылу жүйесінде ғана болғандықтан ондай болған тұғын, енді биыл жылу жүйесін бәрі ауысты, Құда қаласа ауысу жұмысы жүргізіліп жатыр. Жаңа өздеріңіз көргендей ол сол орындалатын болса ондай болмайды деп сенімдемін. Жаңағыда тоқталып үзіп болмаса жаңағы жылу маусымының аяғына жетпей тоқтап қалу деген ондай болмайды. Авария болу себебі жаңа жүйе орналасқаннан кейін. Енді орналастырған компания өздері мына несі бар, сенімгерлікпен жұмыс жасағаннан кейін соларға не аламыз, сенеміз. Толық бақылауда болады, алдағы уақытта үздіксіз, тоқтаусыз жылу береміз жылу маусымда. Өзінің деңгей, ауа райы, сыртқы ауа райы температурасына сәйкес. Қабат үйлердің тұрғындары, оның ішінде жаңа сервис қызмет мекемелерінде айтатыным, осында жатымды құбыр дейміз, орысша айтқанда лежак дейміз, стояк, солардың барлығын бір-бір тексеріп, жарамайтындарын ауыстыру керек. Себебі өзі 2009 жылы орнатылған, 2009-дан бері қарай өзі қысымдау шаю жұмыстары кезінде өзі белгілі болады қай жерін жаңа өтешкі дейміз ғой, тесіктерінен шығу, солардың бәрін ауыстыру үшін оларға былтырда биылда хабарлама бергенбіз жұмыс жасаңыздар. Себебі қыстың уақытысында судың астында подвалдан дейміз ғой, жертөледен су кетті осында дейді. Біздің мекеме тарапынан мына көпқабатты үйдің кіреберіс жерінен жабамызды, а іш жағын біз не алмаймыз ол жағын. Бізде себебі бөлісу шекарасына дейін қызмет істейтін неміз бар, белгіленген үкіметтің қаулысымен белгіленген несі бар. Бөлісу шекарасына дейін сол жерден жабамыз, ары қарай себебі судың шығыны бізден шығын болмау үшін соны жауып кетеміз. Ары қарай пәтер иелері болмаса жаңа сервис қызмет істеуі жаңағы КСК дейміз ғой, ПИК дейміз болмаса солардың тарапынан өздері жұмыс жасайды. Оған дейін соны қыстың уақытында ондай болмау үшін тұрғындардың өтініш сол жаңа жарамсыз құбырларын қазіргі жаз мезгілде ауыстыруға ұсыныс жасар едім. Облыс орталығында жаңадан салынған тұрғын үйлер үшін 9 қазандық орнатылуда дейді мамандар. Номер 1-ші, 2-ші шағын аудандардағы жылумен жабдықтау желілерін жаңарту жұмыстары қарқын алған. Қазір мынау 1-ші, 2-ші мына мөлтек аудандарының мына жағында 1-ші, 2-ші мөлтекнің 70% жұмыстары аяқталып қалды. Тағы бір 2, 3, 4 бригада мына жақта істеп жатыр. Біздерде ТК деп бөлінеді, ТК 5, ТК 20, ТК 15, тағы ТК 14 те істеп жатыр балдарымыз. Қазір мында бір бригадам істеп жатыр. Қазір таңда бір 70% жұмыстары аяқталып қалды. Бізге берілген мерзім 1-ші қазанға дейін. Оған дейін бәрін үлгеріп, бәрін аяқтаймыз деген үміттеміз. Қазір мына жерде қалған жұмыстар монтаж жұмыстары қалды. Сол монтажы бітіп, тек қана көму жұмыстары болды. Қалған жерлерді уақытымен аяқтауға тырысамыз біз. Түркістан жылу орталығының басшысы облыс әкімінің тапсырмасына сай 1-ші қазанға толықтай дайын болатынын жеткізді. Мақсат Тоқсонбай, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.